Бүгін біз маңызды бір тақырыпқа тоқталсақ. Қазіргі қоғамда дінді арабтың мәдениетімен шатастырып алып, арабтар секілді киінсең, солар секілді сөйлесең, сол кезде ғана діндарсың, сол кезде ғана тақуасың дегендей түсінікті өздері білместен қалыптастыруда. Дін деген сыртқы бейне емес, сыртқы түр емес. Киімде, сақалда, орамалда адамның иманының өлшемі бола алмайды. Өкінішке қарай, орамал тағып алып, өтірік айтып, әлеуметтік желіде білгенін істеп жүргендер бар. Сақал қойып алып, адамдармен қарым-қатынаста дөрекі болып, алаяқтыққа барып жүргендер де бар. Осының бәрі дінге зиян тигізеді. Шындығына келетін болсақ, адамның жүрегінде орныққан дін, адамның мінезінен, іс-әрекеттерінен, қарым-қатынасынан көрініс табуы керек. Тағы бір мәселені айта кеткен жөн, тарихты терең зерттеген адам, тарихты тереңірек оқыған адам исламның бір ұлтпен шектелмейтіндігін өте жақсы түсінеді. Және де мұсылман болу деген сөз, ол арабтарға немесе басқа бір ұлтқа еліктеу дегенді білдірмейтіндігін де өте жақсы ұғатындығын білуіміз керек. Қазақ халқының тарихына қарайтын болсақ, қазақ халқы ислам дінін қабылдаған кезінде өз болмысын жоғалтқан жоқ. Керісінше өзінің дәстүрін, өзінің құндылықтарын исламмен, дінмен үйлестіре білді. Жалпы дәстүріміз дінге қарсы емес. Дініміз болса, дәстүрімізге жау емес. Сондықтан әр ұлттың өзіне тән салты бар екендігін ұмытпауымыз қажет. Егер де дін мен салт біріксе ғана қоғамда иман да болатындығын білуіміз керек. Біздің міндетіміз араб болу емес, біздің міндетіміз адам болу.